әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Шәріпбек Әмірбеков, Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының проректоры. Менің әкемнің аты Ағабай Әмірбекұлы, анамның аты Күлзия Бейшебайқызы. Бұл екі кісі де сол сыр бойында дүние келген, сол жерде өскен көрші ауылдың балалары ғой, үйленген бір-бірімен. Біз енді мына оңтүстік Қазақстан облысында Киров ауданы деген аудан бар, болған, қазір енді бәрі қосылғаннан кейін Мақтаарал ауданы деп аталады. Сол жерде өніп өскен отбасымыз, әке-шешеміз де сол аймақта дүниеге келген. Себебі сол бұрынғы арғы аталарымыздың бәрі сол сырдың бойында көшіп қонып жүрген ғой, негізі егіншілікпен айналысып сол кісілердің ұрпақтары. Менің есімде туған күндер қалмапты, себебі ол кісілердің көбінесе айтатыны, көктемде дүниеге келген сияқты, әйтеуір жылдары белгілі. Әкем мысалы 27-ші жылғы, анамыз 31-ші жылғы. Әкем айтып отыратын еді, балалық шақтары біршама қиыншылық кез, аштық жылдарына тура келген, сонда айтып отыратын еді. Анасын сол аштық жылдары тамақ жетпей қайтыс болғанын көрінді анасының да. Себебі анау біздің жақта кебек деген мына бидайды тазалағаннан кейін қалатын нәрсе бар. Сонда аштық жылдары сол кебектен көже жасап жеген ғой. Сонда мысалы адамдардың бір бөлігі соны сіңіре алмай мысалы қайтыс болды. Әкеміз айтып отыратын еді, анасы сол аштық жылдары қайтыс болды. Ал әкесі кейінірек соғыстың қарсаңында қайтыс болған. Ал енді анамыздың әке шешесін көрдік біз, Дүйсебай атамызды да, әжемізді де, ол кісілер кейінірек қайтыс болды. Ал енді әкеміздің әке шешесін көрмедік біз. Әкем де шешем де енді бұл соғыстың қарсаңында дүниеге келген балалар ғой. Әсіресе әкемнің көп айтып отыратын, бір еске алып отыратын мәселесі, мына соғыс жылдарында мысалы біздің әулеттен ағайындардың бәрін қосқанда бір 6 адам соғысқа кетіп, үстісі жоғалып кетті. Соның ішінде әкемнің үлкен ағасы Бұғабай деген кісі болды. Сонда соғыс басталған кезеңде 14 жасынан бастап әкеміз трактор айдай бастаған. Себебі ер азаматтың бәрін соғысқа алып кеткенде уже балаларды сол техникаға үйретіп, сонда айтып отыратын еді, сол 14 жасынан енді замандастары да кейіндерге айтып жүрді, алғашқы сол аймақта Мырзашөл аймағы дейді ғой. Сол Мырзашөл аймағында соғыстың қажеттілігіне байланысты мақтаны көп еге бастаған. Себебі қазіргі дейін енді химия дамыған заманда мүмкін басқа нәрселерден алар, ол заманда мақтадан қорық жасайтын оқтар. Сондықтан бұл стратегиялық өнім ретінде сол кезеңде үкімет өте ерекше көңіл бөлген, мақтаның егісіне сол кезеңде бүкіл күшті салған ғой. Сонда алғашқы техниканы игерген адамдардың бірі менің әкем болды. Әкеміз ақ көңіл кісі болатын, көп жұртқа жаңағыдай қақ соққа ісі жоқ. Енді менің есімде қалғаны, ол кісі кең адам болды. Мысалы ағайындар айтып отыратын еді, бір туысқан бауырлар үйленген кезде үлкен ақсақалымыз Барат деген атамыз айтты деп жаңағы мысалы сиырын апарып берді. Болмаса біз ес біле бастаған кезде мысалы Чардара деген жерге көшіп бардық, жаңадан ашылып жатқан жер, совхоз енді құрылып жатқан кезең. Сол кезеңде алғаш отбасымен барған біздің семья бол, әкем мен шешем. Үлкен сол 30-шы жылдарда салынған бір баракта алғаш тұрдық. Сонда жаңағы құрылысқа келген адамдардың бәрі біздің үйден кеп тамақ жеді тегін. Себебі анамыз марқұм барлығына сол бір ауылға жететіндей тамақ жасайтын.
себебі жаңа әкеммен бірге істеп жүрген адамдардың барлығы кеп түсте кешке тамақ ішіп солай. Екінші жағынан жаңа құрылыс аймағы болғандықтан, мысалы әкеміз екісімен жұмыс істеді, алатын жалақысы көп болды ғой дейді. Бірақ ол заманда бір жинау, бір зат алу деген ұғым болған жоқ. Соған байланысты кейіннен ағайын туысқандардың да бір бөлігі біздің үйде тұрды. Соған қарағанда мен өзім ойлаймын, қазіргі бір мөлшермен есептегенде ол кісі өте кең адам болды. Соншама адамды, мысалы жаңа олардың отбасысы көшіп келгенше түскі тамағы, кешкі тамағы біздің үйден болып жатса, екінші жағынан ағайын туғандардың бір бөлігі енді көшіп кетіп жатыр. Бір екі жылдан біздің үйде тұр. Кейіннен біз жаңадан салынған үйге көшкен кезде есімде бір жағымызда бір ағайын тұрды, үш бөлмелі үй, бір жағында тағы бір ағамыз, өзіміз бір бөлмеде, сонымен сондай жаңағы ұжымдық бір ағайынгершілік отырып, ол заманда бір не болды ғой, қалай деп айтсам екен, біршама ағайынның арасының татулығы, ағайынның арасының бірлігі ол заманда жоғарылау, бір біріне деген жаңағы көңіл қалмастық, міне осы бір белгілерге қарап әкеміз бір кең пейілді сондай бір қолашы кісі болған сияқты. Мен кішкентай кезімде осы анамның да әкемнің де бір қаталдық көрсеткен мінезі есімде қалмады. Себебі менің өзім бір шетінеп кеткен екі ұлдан кейін дүниеге келдім. Яғни мен бір 6 жылдай күткен балам ұлдан. Сондықтан маған деген ол кісілердің былайша айтқанда сүйіспеншілігі ерекше болды деп ойлаймын. Себебі кішкентай кезімнен мен сондай жылулықты сезініп өстім. Сондықтан да ол кісілердің бір әсіресе әкемнің, әдетте әкелер тәрбиеге салады ғой жаңа, мен әкемнің маған бір қол көтеріп болмаса бір жазалап жатқаны есімде жоқ. Ондай егер ұрып жатқаны болса адам есте қалып қояды ғой. Бірақ ол кісілер мен енді қатты үлкен ұлдың үлкені болғандықтан кейбір кезде мен өзімше ренжимін. Кейін ес білгенде де маған мысалы велосипед әперген жоқ, мотоцикл бір кейінірек болды, бірақ менен кейінгі ініме көбірек нәрсе әперді де, содан кейін мен айтамын, неге сендер маған бала кезімде көп әпермедіңдер, ақша жететін мысалы, ол кезде жалақы совет мөлшерінде біршама болды, сөйтсем мені жаңағыдай бір нәрсеге ұрынып қалмасын деп былай қамқор болады екен де, өздері әбден ұзақ күткен ұл болғандықтан менің қазіргі ойым да сол. Кейінгі балдарға шында да көп, мысалы кейінірек ауылдық жерде бір қалай деп айтамын, мода болды тай міну деген. Әр үйден бір бала тайға мінбесе ол дұрыс болмады. Кейін мотоцикл міну деген мода болды. Сондай да менің інілерім бәріне өзі алып беріп жүрді. Сол кезде мен әзіл деп айтамын деп, маған біреуін әперген жоқ едіңдер, мыналарға әперіп жатсыңдар деп сөйтсем, жаңағыдай ұлдың үлкені болғандықтан бір нәрсеге ұрынып қаламыз деп солай қорғаштап жүрген екен. Мен әкеме жақын болып өстім деп ойлаймын, себебі ол кісі мені қасына тастамайтын. Кейінде мысалы біраз жылдар ол жаңағы ауылда механик дейді ғой, мына техника жағына жауап беріп жүрді, кейін жүргізуші болды, сонда қасына тастамайтын. Біз сол машинаның ішінде өстік былайша айтқанда, колхоз кезінде сол өмір көрдік десек те сол кісілермен. Кейін өзім 9-10 класстар оқып жүрген кезде әкемнің машинасын айтып өзім соның орнына жұмысқа кетіп қала беретін болдым. Соған қарағанда бұл еліктеудің бір машина айдауға деген қызығушылықтың бір түрі ғой. Біздің ауылда, біз енді совхоз дейді ғой, совхозда өстік. Ауыл дегенде қазақтың артта қалып қойған ауыл емес, бізде барлығы советтің жоспарымен салынған да, үйлер де екі үй қатар деген сияқты, асфальт жолдар деп. Сонда менің бір таңғаларлығым, 76 жылға дейін ауылда ұрлық болған жоқ. Мысалы әкемізбен бірге шөп оруға баратын, сонда совхоздың шөбін ұрлау деген біздің ойымызда болған жоқ. Тек сол 78-ден бастап басталды, енді ондайға көп әкем араласқан жоқ. Соған қарағанда өзінің еңбегімен жүрген адам болды да. Бірақ бір екі нәрсе есімде қалып қойды, ол кісі бір өзі трактор жинап алды. Ескі мынау тізімнен мемлекеттің несіне шығарып тастаған бір
бөлшектер болады, сол бөлшектерден жинап трактор шығарып алды. Мен осы трактормен өзіміз шаруашылық жүргізе бастадық. Бірақ кейін милиция кеп алып қойды. Жекеменшікте техника болмайды. Соған қарағанда әкемнің бойында бір кәсіпкерлікке деген бір не болды ғой деймін жа. Мысалы, өзі сондай трактор жинай алды, екіншіден қосымша шаруашылық құрып солай жасады да, сол есімде қой, біз уже 7-8 оқып жүргенде көмектесіп жүрдік сол кісіге. Соған қарағанда техникаға өте сондай бейім адам болатын. Екіншіден қазіргі тілмен айтқанда кәсіпкерліктің бір адал түріне бейім етті, еңбек адам болды. Ауылда совхозда механик болып істеді, кейін жүргізуші болды. Анам енді көбінесе енді 9 бала тәрбиелеген кісі, сондықтан бала тәрбиесінде көбірек үй шаруасында болғанмен кейінірек мына сүт фермасы дейміз ғой, сол сүт фермасында жұмыс істеді. Әкем мысалы мына техникаға құмар болды да, ұсталығы бар еді ол кісінің. Содан кейін үйде көптеген шаруаларды өзі жасай беретін еді. Мысалы үйде кішігірім ұстахана болды бала кезімізде. Сонан мысалы қолдан орындық жасау, болмаса жаңағыдай өзенде жаңа қабырға келетін нелер бар ғой, жаңа кітап жинайтын, сондайды өзі тамаша жонып жасай беретін. Мен соның қасында жүретінім көбінесе. Кейін өзім де жай үйреніп алдым. Себебі біз көшіп барған үйде бұрын неміс тұрған екен. Сол немістің бүкіл жаңағы ағаш ұсталығына қатысты бүкіл құрал жабдықтары бізге қалдырып кетті де, содан мен сол жерден шықпайтын. Жонып бір нәрселер жасап, қызығып. Ата-ананың алдында парызды өту оңай нәрсе емес. Мысалы менің әкем 52 жасында қайтыс болды, мен армияда жүргенде. Шешеміз сол менімен қосқанда 7 баланы аяғынан тұрғызды ғой. Ең кішкентайы 3 жаста болатын. Әкеміз қайтыс болды. Енді ондай еңбек, ондай былайша айтқанда батылдық әрине анаға тән қасиет қой. Енді ондай еңбекті ақтау оңай емес. Себебі бәріміз анамыздың алдында қарыздармыз, әкеміздің алдында қарыздармыз. Тек қана дүниеге келген жоқ. Өсірді, өндірді, аяққа тұрғызды. Енді бұл түсінетін адам бұл көп нәрсе. Мен әлі күнге дейін анда көп жағдайда өкінесің ғой. Мысалы, әкеміз біздің жетістігімізді көре алмады. Мысалы, ал анамыз көрді, бірақ онда да мысалы көп жағдайда сонан кейінгі жетістіктеріңіз ол кісіде көре алмайды. Енді адамның арманы таусылмайды ғой, әттеген ай көп. Кейбір кезеңде ойлайсың, мысалы анамыз тірі кезде жылына бір ақ рет барып жүрді. Мүмкін жиі бару керек. Осында бір ауырып қалған кезінде осында кеп емдеттік, мүмкін ұзақ емдету керек пе еді. Сол сияқты әттеген ай адамда көп қой ол. Адам пендешілік болғаннан кейін өкініште болады. Әке мен баланың арасында, жалпы ана мен баланың арасында түсініп түспеушілік болса, меніңше ата-ана кінәлі сияқты. Себебі біздің жауапкершілігіміз зор. Балаларды кейбір кезде қазіргі жағдайда шектен тыс еркелету, болмаса шектен тыс жағдай жасау, ол айналып келгенде ертең оның әке шешенің қадірін білмеуге алып келеді. Балалардың көпшілігі ойлайды, бұл бір әдеттегі қажетті нәрсе деп. Мысалы, сондықтан да меніңше жаңағыдай ата-аналарды құрметтемеу көбінесе осындайға байланысты. Екінші, замандастарынан қалып ешқандай былайша айтқанда қазіргі заманның жетістіктеріне қол жеткізе алмай жүрген балалар әке шешесіне ренжиді. Олар ойлайды, осындай жағдайда жүргенімізге әке шешеміз кінәлі. Ол дұрыс емес. Әр нәрсе адамның өз қолында. Егер оның бойында еңбекқорлық, оның бойында бір қайсарлық болса, бәр жерден тесіп шығады. Қазіргі жастардың ата-аналарына ренжуінің ешқандай негізі жоқ.